Атырау қаласында бойжеткен өз өзіне қол салмақ болды. Таңғы сағат 6 шамасында 22 жасар азаматша өмірде көпірден секірмекке ыңғайланған. Алайда оның бұл әрекеті ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының бақылау камерасы арқылы байқалып, ол жерге дереу жедел топ келген. Уақытында жеткен сақшылар қызды аман сақтап қалды. Кейін азаматшаның мас күйде екендігі анықталды. Тексеру кезінде 1991 жылы туылған, облыс орталығының тұрғыны екені анықталып отыр. Қазіргі кезде бұл азаматшаға қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Осындай қадамға бару себептері де анықталуда.